Үш өлшемді денелердің көріністерін тұрғызу. Қима командасын орындау тәсілі. Дәріс жоспары. Үш денелердің көріністерін тұрғызу. Қима командасын орындау. Аспаптар панеліндегі вид деген жазбаға кіреміз. Ол жерден use изометриясын таңдап алып ортаға қоямыз. Төмендегі орта режимі қосылып тұруы керек. Берілген үш өлшемді денелердің көріністері толығымен орындалғаннан кейін, осы сызбаға қима, сечение командасын орындаймыз. Сызбаны модельден таза листқа шығарып, рамкаға қойып аламыз. Аспаптар панеліндегі рисование, моделирование, подготовка, вид, задайте опцию пск, орто дополнительный сечение пск. Диспетчер свойств слоев деген команданың сол жағын басып, слойларды шығарып, барлық дін деген слойларды клавиатурадағы крол арқылы біріктіріп светін, тип линиясын, вес линиясын бір қалыпқа келтіруіміз керек. Қалған слойларды да head, вес, hat жоғарғыдағы тәсіл бойынша орындаймыз. Den деген размерный, невидимая 2, контурные линии, сечение деген ұғымды білдіреді. Осылардың барлығын жасап алғаннан кейін применить о командасын орындаймыз. Масштаб вида бір Enter басып төмендегі командалық жолдың келесі сұрағына жауап береміз. Центр вида мышкамен курсорды жоғары көтеріп, центріне қоямыз, Enter басамыз. Төмендегі командалық жолда первый угол видового экрана дегенге привязканы өшіріп мышканың көмегімен суреттің шетіне рамка жасаймыз. Имя вида. Сечение деп жазып Enter басамыз да, келесі сұраққа жауап береміз. Задайте опцию пск, орто дополнительный сечение, орто алдыңғы көріністің рамкасының сол жақ центрін көрсетеміз. Сары белгі көріну керек, мышкамен басып сол жақ көріністі шығарамыз. Центр вида видового экрана дегенге Enter бассақ, келесі сұрақ первый угол видового экрана, мышканың көмегімен суреттің шетіне рамка жасаймыз. Имя вида, слева деп жазамыз да Enter басамыз. Рамкаға үш көрінісін шығардық, үш сурет. Енді видовой экран арқылы изометриясын шығаруымыз керек. Ол үшін клавиатураның сол жағындағы Esc басып команданы аяқтаймыз. Аспаптар панеліндегі видқа кіреміз. Видовые экраны именованные в новые в экрана 1. Режим 3 дюз изометрия, визуальный стиль 3 скрытый о привязканы өшіріп рамка жасаймыз. Суреті шықты, оны дұрыстап қою үшін төмендегі командалық жолдан төмен тікбұрышты шертпелері орналасқан, ең соңғысы лист деп тұрады. Осы листтің үстінен мышкамен басса, модельге ауысады. Диспетчер свойств слоев деген команданың сол жағын басып, слойларды шығарып, барлық дін деген слойларды клавиатурадағы Ctrl арқылы біріктіріп светін, тип линиясын, вес линиясын бір қалыпқа келтіруіміз керек. Қалған слойларды да жоғарғыдағы тәсіл бойынша орындаймыз. Den деген размерный, невидимая 2, контурные линии, сечение деген ұғымды білдіреді. Осылардың барлығын жасап алғаннан кейін применить о командасын орындаймыз. Аспаптар панелінен рисование командасына кіріп, моделирование, подготовка, чертеж мышкамен алып, төменде командалық жолда выберите объекті деп сұрайды. Осы кезде мышкамен рамкалардың шетін басақ, олар үзік-үзік болып көрінеді. Enterді басқаннан кейін жоғарғыдағы жасаған слойлар бойынша суретіміздің түстері және сызықтарының қалыңдығы өзгереді. Өлшемдерін қойып болған соң, суретіміздегі рамкаларды алып тастау керек. Ол үшін суреттің рамкаларын белгілеп аламыз да слойға барып, оның оң жағын басып, бортстың жан